Алматыда өздерін ұлтшыл патриоттар деп атайтын бір топ белсенді оразаның аяқталуына орай Ресей елшілігіне айттап барды. Тек айтшылардың өздерімен ала келген дәмдерінен саяси дәм білінеді. Ресейде тыйым салынған рушин компьютерін тістеген белсенділер біраздан бері ғана көрші елдің нарығына жіберілген грузиннің баржомиымен шөл қандырды. Сегодня праздник. Не, ну смотрите, наше дело пригласить вас. Нет, наше дело вас пригласить. Оп, тогда мы сами тут рушен покушаем, боржоми попьем. Елшіліктен жан баласы шықпаған соң айттаушылар жол жиегіндегі жаяу жүргіншілерді айтымен құттықтап дәм ұсынды. Сегодня праздник, вот конфеты рушен. Очень вкусные конфеты, украинские конфеты рушен. Жиналған журналистерге белсенділер бүгінгі шараларының түп мақсатын түсіндіруде. Қазақ ұлтшылдарын Ресей санитарлық талаптарынан өтпей қалған украиндық Рошен компаниясының компьютерінің тағдыр алаңдататын болып шықты. Олар Путиннің кедендік одаққа шақыруын қабылдамаған Украинаға Кремль осылайша тату тәтті қатынастың біткенін көрсеткісі келеді дейді. Ал ең бастысы екі елдің арасындағы соғысқа Ресей Қазақстанды араластырғысы келетініне наразы. Бұл белгілі бір дәрежеде Ресейдің қыр көрсетіп отырғаны ғана емес. Әлі жетпегендіктен, қауқары болмағандықтан белгілі бір экономикалық сауда соғысының ашылуы. Бұндай мәселелерде меніңше біз мемлекет ретінде қазақ елі ресейліктердің жетегінде жүрмеуіміз керек. Қазақстанның құзырлы органдары Роспотребнадзордың өтінішімен рошин өнімдерін тексерген соң оның құрамынан бензопирен секілді зиянды қоспа табылмаған хабарлаған еді. Бұл мәлімдеме басқа бір оқиға қуғындағы Мұхтар Әблязовтың Францияда Украинаның сұрауымен ұсталғанымен тұспа-тұс келді. Бірақ Украина тәттісін қорғаған ұлтшыл патриоттар ең алдымен ел мүддесін ойлайтындарын айтып, қолдарындағы компьютерін көшедегі адамдарға таратып берді.